Білім беру ошақтарында талаптан бөлек директордың өктемдігі басым, дәл осындай сипатта келетін шағымдар азаймаған. Ол аздай білім беру ұйымдары арнайы параметрлерді ұмытқан. Ұстаздың құжатта жіберетін қателігінен бөлек, сақтамайтын стандарттары бала тәрбиесіне кері әсерін тигізбесе игі. Ол шағымдардың басым көпшілігі мына педагогтардың білім саласындағы заңнаманы білуінен туындайды. Әсіресе басшылар тарапынан жіберілген бұзушылықтар бойынша түскен арыз шағымдар. 181 бұзушылықтың ең көбі, яғни 77%-ы бұл бастауыш, негізгі орта және жалпы орта білім берудің, жалпы білім беретін оқу бағдарламаларын іске асыратын білім беру ұйымдары үшін берілген 35 параметр бар, сол параметр бойынша анықталып отыр. 17% мектепке дейінгі тәрбие мен оқытудың 23 параметр бойынша анықталып отыр, және 6% техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдары үшін белгіленген 49 параметр бойынша анықталып отыр. Қорыта келгенде кемшіліктердің 81% мекеме басшыларының тарапынан, ал 19% жергілікті атқарушы органдар тарапынан жіберілген анықталды. Мұғалімдер заң бұзушылыққа ұлттық бірыңғай тестілеу кезінде де жол беріпті. Тестілеу кезінде айласын асырғысы келген ұстаздардың жолын департамент мамандары кескен. Бүгінде 37 педагогқа тиісті шара көрілген. Сонымен қатар 400-ден астам мектеп бітіруші бала ұлттық бірыңғай тестілеуден шеттетілген. Биыл мына ұлттық бірыңғай тестілеу екеуі қатар жаңа форматта өткенін білесіздер. Бір орындық, бір компьютер, бір камера, бір тестіленуші принципімен өтті. Бұл жылғы НКТ-ға 14462 педагог тіркелген, 11840 педагог қатысты. Осы ұлттық біліктілеу тестілеуді өткізу барысында 37 педагог біліктілік тестілеуінде ережені бұзғаны үшін шеттетілді. Бұл мұғалімдерге тиісті тәртіптік шаралар қолданылды. Сондай-ақ бұл мұғалімдермен бұндай әрекет педагог мәртебесімен сыйыспайды деген сарында әдеп кеңесінің мүшелері кездесу өткізіп, әңгімелесу өткізді. Жиында білім беру мекемелеріндегі қамқоршылық пен педагогикалық әдеп жөніндегі кеңестің жұмысы сөз болды. Бұл бағыт бойынша да заң бұзушылықтар көптеп тіркелген. Есесіне кәмелет жасқа толмағандар жапа шеккен. Нұрлан Паизов, Владимир Сакалов, Роман Пірімқұлов, Нар-Ньюс.